Петропавл полицейлері арасында интернет алаяқтықтың алдын алу бойынша түсіндіру жұмыстарын бастады. Жаднамалар, брошюралар және жеке түсініктемелер бұл полиция қызметкерлерінің профилактикалық жұмыстарының бірі. Жалпы жыл басынан облыс орталығында 50-ден астам алаяқтық фактісі тіркелген. Полиция басқармасының қызметкерлері интернет алаяқтықтың алдын алу жөніндегі акцияны апта сайын жүргізеді. Бұл жолы учаскелік инспекторлар мен жедел уәкілдерге патрульдік полицейлер де қосылды. Олар жүргізушілерге кибер қылмыскерлердің қауіптілігі туралы ақпараттық брошюралар таратты. Бұл қадамды дұрыс деп санаймын. Адамдар осындай жағдайларға түспеулері үшін ақпарат хабарларға жет. Соның нәтижесінде осындай жайттар аз болады деп сенемін. Жыл басынан Петропавлда интернет алаяқтықтың 50-ден астам фактісі тіркелген. Оның ең көп таралған түрі банктен қоңырау шалу. Жалған қызметкер хабарласқан адамының жеке деректерін, банк карталарының деректемелерін, SMS-кодтарды, логиндер мен парольдерін алуға тырысады. Осы жылы Петропавлда осындай 22 факт тіркелді. Бүгінгі күні Петропавл қаласы аумағында интернет алаяқтық фактілерінің көбеюіне байланысты Петропавл қаласы полиция басқармасының қызметкерлерімен интернет алаяқтан сақ болу тақырыбына байланысты тексер жұмыстарына шықтық. Себебі қазіргі таңда интернет фактілері кең таралды және көптеген қала тұрғындары интернет алаяқтық фактілерінің құрбаны болып қалғандарын өздері байқамай да қалады. Полиция интернет алаяқтар үнемі тәсілдерін өзгертіп, смартфондар мен компьютерлерге қашықтан қол жеткізу қосымшаларын, бағдарламаларды белсенді қолданады дейді. Қылмыскерлер көбінесе басқа қалалар мен елдерден жұмыс істейді. Интернет алаяқтықтың құрбаны болмау үшін біріншіден қоңырау шалушылардың ақпаратын тексеріп алған абзал. Сол үшін банктің кол орталығына хабарласу қажет. Айгерім Құсайынова, полиция департаменті баспасөз қызметінің көмегімен әзірленді.